Ассаламу алейкум, құрметті жамағат. Мына бүгін Гүлхан анамыздың ихсанында отырмыз. Аллах субханала тағала анамыздың қабірін кең, сұрауын жеңіл, тарасын ауыр қылсын. Аллах субханала тағала ұл қыздарына, ағайын туған туысқандарына сабыр жәмил берсін. Тас түскен жерге ауыр. Тас түскен жерге ауыр. Әркім әртүрлі ниетпен келеді. Біреу осы жерде бір әбет бар екен ау деп келеді. Біреу осында бір ғалым адамның анасы дүниеден өтіпті ғой. Мен де бір дұға қылайын. Ертең менің де арқамнан бір дуагөй қалсын. Ертең менің де арқамнан бір дуа қылатын бір перзент қалсын деген ниетпен келеді. Иншалла сол ниетті Алла қабыл қылсын. Дүниеде ешкім мәңгі емес. Қанша өлімдерді көріп жатырмыз. Жас өліп жатыр, кәрі өліп жатыр, бай өліп жатыр, кедей өліп жатыр. Сол жаназаларда тұрып жатырмыз, табыттың үстінде тұрып жатырмыз, тіптен табытты көтеріп жатырмыз. Ай, ертең менің өлімім қалай болады деп ойланбай жатырмыз ағайын бірақ. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам мүбәрәк хадис шәрифтерінде мәрхамет қылып келтіреді. Адамзат өлгеннен кейін адамзаттың арқасынан үш нәрсе барады. Адамзат өлгеннен кейін адамзаттың арқасынан үш нәрсе барады. Соның ең біріншісі, мына дүниеден бір Құран оқытып, шәкірт шығарсаңыз да. Қараң, Құран оқытып, шәкірт шығарсаңыз, сол шәкірттің оқыған Құраны, қылған хайри ихсандарынан хасыл болған сауап қабірге барып тұрады екен. Енді біз бұндай сөздерді көбірек түсіне бермейміз. Мынау больницаға барып қалатын болсақ, больницаға жатып қалатын болсақ, екі көзіміз терезеде болады. Бүгін арқамнан кім келер екен? Бүгін мені кім іздеп келер екен? Алла мына больницаға жатқызбасын. Бірақ тағдырымызда ауру болатын болса, екі көзіміз терезеге қарап қаламыз. Кім келер екен? Ай, бір ыстық жастыққа бас қойған өмір жолдасым келер ме екен? Немесе 9 ай көтерген балам, анашым қалайсың деп келер ме екен деп есікке көзіміз жыпылдап-жыпылдап қарап отырады. Төріңді бермейтін қонағың, құдаң, немесе досың келер ме екен деп күтесің. Бірақ Алла сақтасын, бізді көбірек қардымыз тойса, пайдалансақ болды, бірақ пайдасы тимейтін болса, оның басына бір іс түсетін болса, өліп кетсін, барғымыз да келмейді. Өкінішке орай болсын, мен осындай адамдарды емес, перзентті де көрдім осындай. Бір больницаға жатып қалған уақытымда бір 82 жастағы кісіге куә болдым. 82. Ағайындар, міне қазір келіп отырмыз. Кеше ғана Гүлхан ағамызды апарып жерледік. Бүгін ихсан беріп жатырмыз. Мүмкін бүгін мен өлетін шығармын. 2-3 күннен кейін Құдай ас тамағын береді де, болды бітті, содан кейін бітіп кетеді. Қараңыз, себебі өлімнен ешкім құтыла алмайды. Қаяққа барсаң да, бізге кемінде осындай бір Құдай тамақтарға келген уақытта аз ғана ойланайық. Мен ертең қалай өлемін? Жаңағы адамға өзі органда істеген отставкадағы полковник, 82 жастағы, бірақ ол 60 жастағы адамға ұқсайды. Сол дәреже өзіне қатты қараған. Бірақ бұл надандық, жахалат деген нәрсе, бұл адамның жасына қарамайды екен. Жаңағы кісі медсестралармен ойнап, ана жерін шымшып, мына жерін бір шымшып, сонда бір сай болмаған әрекеттерді істеді. Содан оны мен уағыз қылсам, ол тыңдамайды, тыңдағысы келмейді. Содан мен ол кісіге айттым: көке, мен сіздің ата-анаңыз да дүниеден өткен шығар, бір Құран оқып берейін десем, ол не дейді? Құран Құранның жиыстыры, мен оған сенбеймін деді. О ағайындар, жалғыз ғана мына Құдай тамаққа келіп, ішіп жеп, жесең тиеді, жесең тиеді деп кете бермейік. Бәлкім ертеңгі өлімімізді есімізден шығармайық. Мен қалай өлем? Ертең мені іздейтін адамым болады ма, болмайды ма деп аз ғана болса пікір қылайық. Мына үстіміздегі тонымыз, басымыздағы норкаларымыздың бәрі қалады. Жалаңаш жерге апарып қойылады. Ол жерде не жерден береді? Содан біздің жанымызға адамдар көп келеді. Шәкірттеріміз келеді, достарымыз келеді, туған туысқандарымыз келеді. Бірақ оның арқасынан ешкім келмейді, Алланың сақтасын, қараңыз. Содан бір күні бір бала келді. Бір бала келді, кішкентай бір айран, бір екі нан алып келді. Сонда жаңағы өзінің баласына, баласын сұрап жатыр. Ей, пәленші балам қаны? Пәленші балам қаны деген уақытта білмеймін, оның жұмысы бар шығар, келмеді деді. Ол маған жалт етіп қарады. Себебі ол біліп тұрды ол. Мен оған қарап отырмын. Оның арқасынан бірақ ешкім келмейді. Оның баласы да сонда бір университетте бітірген бір ауданның бір прокуроры ол. Өте бір мәдениетті, бізге ұқсап тақия киіп, шапан киіп, ана 5 уақыт дәрет алып намаз оқитын адам емес, ол өте мәдениетті. Сол қолымен вилка ұстап, оң қолыменен пышақпен мына етті кесіп жейтіндерден. Аллахтың құдіретін қараңыз, келген жоқ. Екінші күні жаңағы жігіт келді. Баласын сұраған еді, білмеймін, ол жұмысы көп шығар деді. Астағфирулла. Үшінші күні жаңағы жігіт келіп еді, баласын сұрап еді, білмедім, жұмысы бар шығар деп еді. Ашуланып боқтап кетті. Аузынан ақ ет келіп, көк ет боқтап жатыр еді. Жаңағы жігіт ашуланып келіп, е деді, балаң болса айтпайсың ба деді. Ана сыртта отыр, кірмей отыр деді. Қараң, ана сыртта отыр, кірмей отыр деді. Не сүздірейін ба деді. Отырып қалды. Ана бала ашуланып шығып кетті. Сонда мен айтып жатырмын, құтты болсын көке, құтты болсын жәке. Мен Құдайдың бір мұжизасын көріп тұрмын мына жерде. Қандай мұжиза бұл? Мен бір мұжиза көріп тұрмын. Құдайдың құдіреті қара, сен ата-анаңды тірі өлгеннен кейін есіңнен шығарып жіберіп едің, қарашы. Ата-анаң неше жылдар өліп кетті, оны есінен шығарып жіберіп едің. Құдайдың құдіреті, балаң тірі тұр, сен тірі тұрсың, бірақ балаң сені есінен шығарып жіберді міне. О, ағайындар, көзді ашайық. Біз де барамыз, жаназаларға барып тұрамыз да, ибрат алмаймыз. Адамдар оны көмеді, адамдар уағыз айтады, жылайды, бірақ ибрат алмаймыз. Міне, біз естіп жатырмыз ба анамызды? Өтірікті өтірік неше түрлі маскелерді кигізіп алып тұрып, жылап қаламыз, о, атам, о, атам деп тұрып. Бірақ кім келді, кім кетті екен деп қарап байқап тұрамыз. Бәлкім сізбенен біз перзент емес пе едік? Бейшара ана 9 ай көтермеген бе еді? Бейшара әкенің пешенесіне әшімтер түсіп еді. Ненің арқасынан осы баламды ешкімнен кемітпесем екен, осы баламның аяғы жаурап қалмаса екен деп, өзі жалаң аяқ кәлеш кисе де сізге етік әперген еді. Өзі күфайға кисе де сізді бір жаурап қалмасын деп үстіңізге палтан әперіп еді. Енді қабірге түсті. Ол қабір ыстық жер емес, ағайын. О, ағайын, ол ыстық жер емес, ол қабір суық. Ол қабірде кілем жоқ, ол қабірде шырақ жоқ, оның есігі жоқ, оның тесігі жоқ оның. Оның ішінде бейшара қалады. Әй, 9 ай көтерген балаң арқаңнан бір рет Құран оқуға жарамаса, ондай бала туғаннан ит туған артық емес пе? Міне, адам өлгеннен кейін арқасынан 3 нәрсе барады деп жатырмыз. Соның бірі шәкірт екен. Екіншісі мешіт салса, жол салса, көпір салса екен. Үшіншісі игі ұрпақ. Ағайындар, игі ұрпақ деп кімді айтады? Игі ұрпақ деп тұрып ата-ананың тірлік күнінде ата жаным, ана жаным деп қызмет қылған біздің ата-аналарымыз біздің осындай шырын сөзімізге зар болып қалды қазір. Не бір адамдардың жаназасында болдық, көмуінде болдық. Бір үлкен бір адамның әкесін жерлеуге бардық. Жерлеп жатырмыз. Мына мәйітті енді кім қояды орнына десек, ешкім тұрмай жатыр ғой. Ананың баласы тұр. Костюм шалбарды қатырып киіп алған, қыры қылыштай болып тұр. Үстіне анау топырағын қағып-қағып қояды. Мынаның баласы бар ма дедім мен. Иә, бар деді. Кім? Менмін. Мына әкеңді қоймайсың өзім. Өздерің қоясаңдаршы, өздерің қоясаңдаршы деп жатыр. Астағфирулла, сен қорқып атқан адам бұл ешек емес, бұл ит емес, бұл сенің әкең ғой, әзиз әкең. Сені дүниеге келтірген әкең еді ғой бұл. Сенің ең әзиз, сенің ең жанашыр әкең еді ғой. Енді өлгеннен кейін керек болмай қалды ма? Өліктен қорқам дейді. Бұл өлік, астағфируллахил азим, бұл әкең. Ғайбат айтуға қорқпаймыз, өсек айтуға қорқпаймыз, сигарет насвай шегуге қорқпаймыз, зина қылуға қорқпаймыз, біреудің арқасынан жазуға қорқпаймыз. Өз әкемізді ұстап қабірге қоюдан қорқамыз ба? Игі ұрпақ, альхамдулилля, мына бұл Сансызбай Аллах өміріңізге береке берсін. Қажылыққа бардық біз 2011 жылы. Гүлхан анамызды алып барған. Байлар көп, мен байларға топырақ шашпаймын, байлар көп. Бірақ сондай төмен байлар барды, төмен, жермен жексен болған байлар да барды. Қазаннан неше-неше түрлі сырғалар, алтын сырғалар құлағына тағады, мойнына неше-неше үлкен тростар тағады. Анасына бір көйлек әперуге жарамайтын байлар бар. Қатынымен Дубайда, немесе Түркияда, немесе неше түрлі жерлерге барады. Анасын бір рет қажылыққа апармайды. Сансызбай, бұл екеуміз біз құрдаспыз өзі. Бұл рухани бай жігіт. Бірақ мына байларға ұқсаған, сайының бәрі қойға толған, түйеге толған бай жігіт емес. Бірақ анасын апаруды Аллах нәсіп етті. Бұл ең үлкен бақыт бұл. Бұл ең үлкен бір бақыт. Анасын қажылыққа алып бару, ананың разылығын алу. Бұл ең үлкен бір бақыт. Бұндай бақыт жоқ. 8 мартта өтіріктен өтірік екі гүл әкеп береді. Итің жемейді ме ол гүліңді, итің жемейді ме? Бір рет өз анаңа қызмет қылып аяғын жуа алмасаң, анашым деп тұрып аяғын сүйе алмасаң, анашым деп тұрып өзіңнің баяғы ешнәрсе білмейтін уақытыңдағы еркелеткен қолыменен қолын сүйіп пешенеңді ыстасаң, бұдан артық байлық, бұдан артық бақыт бар ма екен? Бірақ біз бұдан махрұм болып қалғанбыз. Біз ішсек, жесек, болды, қарын тойса, қасырлаған үйде тұрсақ, болды енді. Жоқ, бәлкім біз олардың разылығын алуға міндеттіміз. Алхамдулилла, салих перзент ата-ананың тірілік күнінде қызметін қылады, өлгеннен кейін арқасынан дұға қылады. Қараң, өлгеннен кейін арқасынан дұға қылады. Олар дұғаға мұқтаж. Міне ауқатты жеп жатырмыз, палауды ұрып жатырмыз. Неше түрлі. Ей, Абай айтқандай, бұл әшейін бір боқ. Оны көтеріп тұрған бір қапшық. Баратын жері не ол? Бәлкім Аллахтан сұрайық. Аллах субханала тағала игі ұрпақтардан болуымызды нәсіп етсін. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам «Иқрау аля маутикум ясин» деді. Өліктеріңе ясин оқыңдар. Бір күн бір жерде біреу әкесіне дем салдыруға апарып, бардым, дем салып отырмын, дем салып отырмын. Ана бейшара бір кетіп, бір келіп жатыр, бір кетіп, бір келіп жатыр. Сен шаршап бір дәрет алайын деп шықсам, болды ма дейді. Дайын болды ма дейді. Мен түсінбеппін. Не дайын болды ма? Өлді ма дейді. Бәрі дайын дейді, бәрін дайындап қойғанбыз. Не дайындап қойғансың? Ой, ана тарататын костюмін, киімін, матасын, бәрін дайындап қойғанбыз дейді. Міне, имансыз бала әкенің, шешенің өлігіне қалай дайындалады? Матамен дайындалады. Ей, әкең қария болғаннан кейін, шешең ертең бір өлімге кететініне сен дайындал. Ол Ясин сүресін оқы. Қайсы бала Ясин сүресін оқып жатыр? Маған адамдар келіп, әкемізге, шешемізге бір хатым қылып берсеңізші тақсыр дейді. Өзіңше, менің уақытым жоқ. Саған керек емес, әке шеше маған неге керек? Неге керек? Сені 9 ай көтерді ғой. Сені 2 жыл емізді ғой. Саған керек болмаған ата-ана кімге керек? Альхамдулилла, Сансызбайдың баласы Яхия. Осы жігіт қары болған уақытта мен бір жыладым. Аллахым біздің де балдарымыздың қары болуын нәсіп етті. Бұл қияметке дайындық, ағайын. Қияметке дайындық. 1000 гектар жерің қалады, алып қойған жерің қалады, итке керек болмай қалады. Өзің қабірде, ит келмес қабірде барып қаласың. Қадірің жоқ, арқаңда дайындап қойған балаң жоқ. Ол сенің өлгеніңнен құтылды. Құдайыңды берді, тамағыңды берді, матаңды берді, құтылды. Болды, бітті ол. Ey analar, cennet analar ayağının астына. Міне иншалла Гүлхан анамыз cennet analar ayağının астына analardan болуын Аллах нәсіп етсін. Баласы бар, немересі бар. Бір күні бір жерге жаназа оқуға бардым. Қан тұрыңыздар ертерек десем, Әлі мәйіт жуылған жоқ қой деді. Бұл өзіміздің Сарыағашта болған оқиға, ағайындар. Әй, неге дедім? Өлікті жуатын ешкім жоқ. Өлік әйел еді. Өлік әйел. Мына біздің әйелдерімізге құлақтарына алтын сырға. Әйелдер, көздеріңізді ашыңыздар. Жаңағы бейшараның 9 перзенті бар екен. 5 қыз, 4 ұлы бар екен. Мәйітті жуа алмайды. Білмейді. Білмейді. Кафеге баруды біледі. Ойнауды біледі. Байына үлкен-үлкен тростарды алдырып тақуды біледі. Бірақ бейшара дәретті білмейді, ғұсылды білмейді, өлікті жууды білмейді. Білмейді бейшара. Содан мына Сарыағашқа келіп 2 орыс қатынды алып барып жудырды. Әй, әттең, ол кім еді? Ол сенің анашың емес пе еді? Ол сенің анаң емес пе еді? Сені 9-а көтеріп қараң. Ананың өлімі баладан демеді.